Ал нысана көздеуден ел намысын қорғайтын сайыпқырандар қазір Алматы облысындағы олимпиадаға даярлау орталығында соңғы дайындығын өткізіп жатыр. Бұл туралы Қазақстан командасының бас бапкері Ольга Давгун мәлімдеді. Спортшылар шілденің 22-сі күні Франция астанасын бетке алады. Нысана көздеушілер 27 шілде мен 5 тамыз аралығында жүлде жиынтығын сарапқа салады. Франция төрінде 6 мерген ел намысын қорғайды. Олар Ислам Сәтбаев, Никита Черюкин, Александр Ле, Арина Алтухова, Константин Малиновский, Ирина Юнусметова сынды сайыпқырандар. Естеріңізге салайық, Париждегі бәсе биік бәсекені жібек жол арнасынан да көре аласыздар.